Армысыздар қадірменді көрермен, Жетісу арнасының эфирінде еліміздегі төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Алдымен әдеттегіде еліміздегі ахуалға тоқталсақ, Денсаулық сақтау министрлігінің дәл қазіргі сәттегі дерегінше коронавирус жұқтырғандар саны 4028-ге жетті. 1107 адам жазылып шықты. Өкінішке қарай осы індеттен 27 адам көз жұмды. Қадірлі көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағы Алматы облысының бас санитар дәрігері Қайрат Қажыманұлы. Студиямызға қош келдіңіз. Қош келдік. Қайырлы күн. Сұхбатымыз бастамас бұрын әріптестерім дайындаған сюжет бар, соны көріп алсақ. Жақсы. Бас санитар дәрігердің болжауынша, мамырда мамыражай болмайын деп тұр. Ай соңына қарай коронавирус жұқтырған адам саны 5000-нан асуы әбден мүмкін. Инфекцияның бұлайша таралуын Айжан Есмағамбетова шекаралық аймақтан келгендердің жағдайымен байланыстырды. Ал министр Біртановтың берген сұхбатына сүйенсек, ендігі ахуал көрші елдерге байланысты болмақ. Вот сейчас начали мериться, у кого быстрее пройдётся. Асығыстық танытпағанымыз абзал, күні кеше күллі әлем Қытайдан сақтанып еді, көріп отырғандарыңыздай қазіргі жағдай керісінше. Солтүстіктегі Ресейде жағдай тұрақталмайынша, бізде де эпидахуал оңала қоймайды, өйткені күнделікті азық-түлік тасымалымен қатынас бар. Оны толығымен тоқтату мүмкін емес. Ресеймен салыстырғанда біздегі жағдай едәуір жақсы. Содан да болар, өткен аптадан бастап барлық өңірлерде карантин талаптары жеңілдеді. Алматы облысында да ірі өндіріс орындарымен қоса шағын орта бизнес нысандары жұмысын бастады. Бірақ әлде бетперде мен арақашықтық талабы сақталуы тиіс. Өйткені эпидемиологиялық ахуал тұрақталған жоқ. Өткен аптада облыс аумағында індет ошақтары көбейді. Бұған дейін коронавирус болмаған Кеген, Панфилов аудандары мен Заречный елді мекені карантинге жабылды. Сонымен ресми дерек бойынша облыста 21 наурыздан бері 149 адамнан коронавирус анықталды. Олар Іле, Талғар, Еңбекші Қазақ, Қарасай, Жамбыл, Кербұлақ, Кеген, Панфилов аудандары мен Қапшағай қаласынан. Қайрат Мырза, енді статистиканы болғанға дейін айтып кетті, қандай жағдай болып жатқан, енді сұхбатымызды жақсы жаңалықтан бастасақ. Мынау Есік қаласынан карантин алынды деп естідік. Толық алынды ма? Бұл жердегі жағдай қалай? Жалпы науқастардың, тұрғындардың жағдайы қалай? Иә. Дұрыс айтасыз. Есік қаласында және анау Көксай деген саябақтарға, 4 саябаққа карантин қойғанбыз. Бұдан бір 10-15 күн бұрын, 14 күн бұрын. Сол карантиндік шектеудің арқасында біз жәнегі Есік қаласынан жәнегі Көксай саябағынан 10 шақты қарым қатынаста болған, тығызған қарым қатынаста болған адамдарды анықтап, сол оң нәтиже беріп, оларды инфекциялық стационарға жатқызып, жәнегі инфекцияны арғырай болдыртпадық. Сол шектеулердің нәтижесінде. Ол жерге өздеріңіз білесіздер, бүкіл полиция посттар қойылды, кіріп шығуға рұқсат болмады. Сол жерге жергілікті аудан әкімінің үлкен көмегі тиді. Сол жерде посттар қойылды, дәрігерлер болды, дәрі-дәрмекпен, тамақпен қамтамасыз етілді. Жағдайы нашар адамдарға облыс әкімі Амандық Батталовтың көмегімен сонда көмектер берілді, продуктовый наборлар берілді. Жәнегі бақылау күшейтілді, және дрон деген ұшып жүріп, жәнегі карантиндік режимді бұзса, соларға айыппұл салынды. Соның арқасында екі жұман арасында біз толық оқшауланып, қарым қатынастары болғанды бәрін анықтап, біреуін инфекциялық стационарға, біреуін провизорлық стационарға жатқызып, содан бүгінгі күні ол жерде ауру ошағы жоқ, сондықтан біз карантинді толығымен шештік. Екінші Есік қаласында да сонда жағдайлар болған, о жерлерде де карантин жасап, біз Есік қаласын тексеруге барғанда, анау арық-арық қып қазыпсады дәлі. Мәшіндер жүрмес үшін, оңай болу үшін тексергенге, соның бәрі үлкен жұмыстар жасалды, жәнегі бәр қызметкерлер, медициналық қызметкерлер, санитарлық эпидемиологиялық қызметкерлер, полиция қызметкерлер, әкімшіліктер үлкен жұмыс жасап, соның арқасында о жерде қазір
ауру ошағы жоқ. Толығымен тазартты. Сондықтан біз о жерден карантинді шештік. Яғни осы аталған елді мекендерден кіріп шығуға бола береді е сыртқа? Иә, бүгіннен бастап о жерге кіріп шығуға, жұмыс істеуге басқадай мүмкіндік бар. Ал жаңағы ауылдың қаланың ішінде жаңағындай сақтық шаралары әлі де сақталатын шығар? Иә, енді біз оны ұмытпауымыз керек. Енді мына коронавирус бұрынғы әгі тұмау секілді, жеті респираторлық инфекция секілді бізде созылмалы, сондай сезонға байланысты бола беретін түрі бар. Сондықтан біз онымен оған мойынсынуымыз керек, және үйренуіміз керек коронавируспен бірге жүргенге. Өткені міне қазіргі кезде міне өсу қарқыны кішкене төмендеді. Өткен жұмаларда 18-17% болса, қазір міне 6%-ға дейін түсті. Сондықтан біз мына келесі этапқа көшек деп тұрмыз. Мына карантиндік шешімнің карантиндік режимді босаңсыту туралы. Текке жасалып жатқан шара емес. Біздің мына еліміздің экономиканың алдында жаңа осындай бізге талап бар. Осы экономикамызды бұрынғы қалпына келтірейік. Жәнегі мына өмір сүруіміз өзімізге жайлы болсын деп. Бірақ ол бұрынғы карантин режимдерді сақтауымыз керек. Ол дегеніңіз не? Ара қашықтық бұрынғыда 2 метрден жақын болмау керек. Адамдар әр жерде жүргенде маска кию керек. Ол орталықта да болса, үйдің ішінде де болса, көшеде де болса маскамен жүруге тиіс. Сондықтан таза жеке гигиенаны сақтау керек. Ал енді нысандарда, мысалы үшін, жәнегі дезинфекциялық режимді, санитарлық режимді, карантиндік режимді сақтау керек. Сонда ғана біз мына аурудың ошағын тезірек жабамыз, бір-біріне жұқтырмаймыз. Енді мынау бүгін сіздің 9-шы қаулыңыз шықты. Сол жердің бір жаңа функциясына тоқтала кетсек, 9-шы қаулының 10-шы тарауында жаңа жұмысы жанданатын қоғамдық орындардың тізімі жазылған, соның ішінде Шаштараз да бар. Енді Шаштаразда бетпердемен жаңағы жұмыс істеу қалай болады екен? Енді бұл қаулыға сәйкес Шаштаразбен жәнегі сұлулық салондарын ашуға рұқсат беріп отырмыз. Рұқсат берердің алдында біз бүкіл мына нысандарға жәнегі инструкция бердік алгоритм бойынша. Әрбір ашылам деген нысандарды жәнегі әкімдіктер, кәсіпкерлер, атамекендер бәрі құрады. Сол бойынша оларға қандай талап қойылады. Жәнегі өзіміз айтпақшы, дез бар ері қойу керек. Мысалы үшін, әгі киімдері үстіндегі. Жәнегі орнатылған залда санитайзерлер. Маска болу керек кісіде, келген кісіде. Есік келген кісіде маска болмаса, оған тегін маска үлестіру керек. Жәнегі желдету, күніне 2-3 рет желдету болу керек. Ал жаңағы 2 метр ара қашықтық қалай болады деген ғой Шаштараздарда? Енді мүмкіндігінше о жерде 2 метрлік сақталмауы мүмкін, бірақ енді адам бір-біріне маскамен бір-біріне тамшылы инфекцияны жұқтырмау мүмкіндігі бар. Өйткені екеуінде де маска болады, бір-біріне жақын бетпе-бет тұрмайды. Соның арқасында барынша сақтану керек дейсіз ғой? Барынша сақтануға мүмкіндік бар. Қайрат мырза, бізге тікелей эфирде хабарласып жатқан көрерменіміз бар. Сәлеметсіз бе? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Талдықорған қаласынан хабарласып тұрған едік. Иә, иә. Мынау қаулыда жеңілдіктер жасалып жатыр дейді, Шаштараздарға рұқсат беріпті. Көп қабатты үйде тұратын болғандықтан бізге монша мәселесі қиындау болып тұр. Моншалар қашан ашылады екен? Шаштаразда ашса моншаны ашпай ма? Түсінікті. Рахмет сұрағыңызға. Иә, ол туралы монша, сауна туралы мәселелер көтерілген. Енді мына жаңғыз мен ғана бұл сұрақты шешпеймін. Ол үшін мына штаб, облыстық штабта осыны айқындаймыз. Сол бойынша жәнегі моншаларды келесі 3-ші этапқа қалдырып отырмыз. 3-ші этап 11-ші майдан жоспарланып отыр. Сол кезден бастап әгі сауналар, моншалар ашылуы мүмкіндігі болады. Нақты ма әлде мүмкін бе? Мүмкін. Мүмкін, иә. Егер эпидемиологиялық жағдай тұрақты болса, сол кезде мүмкіндігіміз бар оларды ашқанда. Қайрат мырза, жақсы, енді осы қаулыға қатысты енді әңгіме басталды ғой. Өзіңіз ашып айтсаңыз, алдағы уақытта қандай нысандар жұмыс істей бастайды? Қандай этаптармен? Енді өздеріңіз білесіздер, бұғанға дейін бір облыс аумағында
şektevler koyduk. Besen şektevler, ortak şektevler, katan şektevler, karantin rejimi koyduk. Şimdi birtindep osunu ahırında bosangıstığa bastayımız. Şimdi jürgözülgön jumıstardı özünün neticesini berdi. Uaktılı boldı. Sonun arkasında mına karım katnasta bolgan tulgalardın bärin okşauladık. Şimdi odan başka 15-ci sevirden bastap mına profilaktikalık tekseride bastadık. Bunun biz ağa medisinal kısmetkerlerde jänege äleumettik internatlarda bolgan kişilerde tekserisek hazır ışkı ister ministerliğin kısmetkerlerin son sauda nısandarında kısmetkerlerde jänege kommunaldık kısmetkerler jüretin kişilerde bärin tekserip jatırmız. Mısal üçün jospar boyunca 30 mıŋga juuk jospparlık koyduk osu aprel mayga sonun hazır 40% tekserip bittik. Şimdi bu biz jäne tek aytkan jok koronavirus koyruunumuz gerek. Şimdi osu kişilerde jäne kontingentti köbeytö beremiz. Jäne barlygyn tekserip yeah, koyduk. Mümkün bolsa, mümkün bolsa. Bükül halkty tekserip çıkuuga mümkünümüz bar. Keşiriniz, tağı da bir körmenimiz habarlaşıp yeah. Ötürgen. Surağın tıŋda bolsa. Selametsizbi? Siz tikele eferdesiz. Selametsizbi? Surağıŋızdı koyuŋuz. Aha. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Мен Алматы қаласындамын ғой. Ес қаласында Көксай саяжайында. Менің саяжайым бар. Сол жерге қазір карантин бітті деп жатыр. Оған баруға рұқсат бар ма? Соны біліп алайын деп едім. Жақсы, түсінікті. Яғни Ес қаласында тұрады, жаңағы ар жағында өзінің саяжайы бар. Иә. Жаңа айта кеттік, бұл жерге карантин болған. Қазір кешеден бері ол жерден карантин алынды. Жәнегі түгелдей қарым-қатынастар болғандардың бәрі айқындалып, қазіргі күнге ол жер таза. Сіз өзіңіздің саябағыңызға қорықпай баруыңызға болады. Ешкім сізді тоқтатпайды. Егер тоқтататын қалатын жағдайларда және блокпостарда, санитарлық постарда да өзіңіздің саяжайдың құжаты болу керек. Sonu körsötüp öte beruuŋuzga bolady. Esik kalasında yeah. da karantin alıngan, o Esik kalasının arasında da karım-katnas tügölmen bolady. Jaqsy tüşünüktü. Qayrat Mirza, jaŋagı kaulu boyunça endi jalgastırsak. Qazir endi köp adamdar üyde jumıssız otur. En maŋızdı suraq dep oylaym, kim qay waqtan bastap jumısqa şıga bastaydı? Endi birinci kezeŋ 28-ci Jäne sәуірден басталды. Мынау міне өзіміз жоспарланған екінші кезең болып тұр. Міне 4-ші мамырдан бастап осы екінші кезең шеңберінде біраз босаңсыту бар. Сол біріншіден ана құрылыс заттар базары ашылуына болады. Содан кейін барлық түрдегі азық-түлік емес нысандар, мысалы үшін ауданы кемінде 500 метр квадраттан аспайтын дүкендер. Солар сағат кешке 17-ге дейін жұмыс істеуге болады. Яғни ол жерде киім-кешек сату мүмкін. Киім-кешек сату, азық-түліктен басқа сататын дүкендер ашылады. Жаңағы 500 шаршы метрден аспау керек. Аспау керек, иә. Және тұрмыстық және электрондық техниканы жөндеу нысандары қызмет көрсетуіне болады. Ол 9-дан кешке 17-ге дейін. Одан басқа және шаштараз сұлулық салондар істеуіне болады 9-дан кешке 6-ға дейін. Одан басқа тұрмыстық техника сататын, оптика сататын, жәнегі гүл сататын дүкендер және фотосалондар жұмыс істеуіне болады. Және жылжымайтын мүлікпен айналысатын компаниялар жұмыс істеуге болады. Сақтандыру компаниялар жұмыс істеуге болады. Ломбардтар ашылуына болады. Және мына ақпарат коммуникациялық технологиямен айналысатын компаниялар жұмыс істеуіне болады. Сондай-ақ таза ауада, ашық ауада жаттығуға рұқсат. Бірақ бұл жерде көрермендерді жиналуға болмайды. Сөзегі жеңілдіктер бар. Далада спортпен шұғылданып жүргенде бетперде кию міндетті ме? Енді бетперде далада да, үйде де бетперде кию міндетті. Сол бетпердемен жаттығу жасау керек. Міндетті түрде бетперде киюіміз керек, е? Ал енді спортпен шұғылдану деген, яғни ол өзінің ауласында немесе жаңағы алыс қашықтыққа жүгіруге де болады ғой, е? Ондай да болады, иә. Ал яғни егер жүгіруге болатын болса, онда көшеге шығып серуендеуге рұқсат қой бүгіннен бастап. Иә, бүгіннен бастап біз қаулыда бұрын біз тыйым салдық қой. Ана жаңындағы дүкеннен, дәріханадан артық бармаңыз, күнде бір ақ реттен
көп бармаңыз дегенде, оның бәрін біз қазір алып тастадық қаулыдан, сондықтан жаңағы жүре беруге болады. Қоғамдық көлікті осы жолы біз қоспадық, енді келесі кезеңде 11 майда қарастыратын боламыз. Ал енді ары барайық енді, мынау қазір бәрі үйде отыр ғой, сыртқа шығып кішкене өзеннің жағасына барып кішкене қыдырып қайтқысы келеді, жексенбі күндері шығып қайтқысы келеді, жаңағы балық аулайтындар бар деген сияқты. Бұл кісілерге бола ма? Иә, енді ол сұрақты біз әлі көтерген жоқпыз. Жәнегі паркқа, скверлерге, саябақтарға, жоқ, парк скверлерге, жәнегі өзен жағасына басқа жерлерге баруға әзірше мүмкін емес. Оның келесі кезінде, сол кезде қарастырамыз, сол кезде шешеміз. Жақсы, түсінікті. Қайрат мырза, тағы бір сұрақ бар екен, көрерменімізді байланысқа қоссақ. Алло, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Бұл Балпықби кентінен Байсакова Айнагүл деген апаңыз. Сізге қояйын дегенім, мынау единый накопительный фондтар қашаннан бастап істейді балалар? Өте керек болып жатыр ғой. Жақсы, рахмет. Түсінікті сұрағыңыз. Рахмет. Бұл мәселеге қатысы жоқ Борсақтың. Жоқ, мына жаңағы қазір мынау 42500 теңге алу үшін міндетті түрде сол зейнетақы қорына бару керек қой. Сол компаниялар қашан іске қосылады деген ғой. Зейнетақы қорлар, иә? Түсінікті. Енді ол зейнетақы қорларымен ара қашықтықта жұмыс істеуге болады қазірде. Енді ана сол қордың өзіне барып жұмыс істеу қазіргі мүмкін емес. Ол жерде келесі этапта 11 майда тағы да қарастырамыз ол мәселені. Ал енді тағы бір сұрақ бар екен, бір соны тыңдап алайық. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Бізде мына жеке шаруашылық бар. Бұл жерде қазір енді қой қырықтық болып жатыр, көп жұмыстар атқарылып жатыр. Соған енді біз жұмысшылар апарамыз. Мына көлікке 3 адам ғана апара ала ма, қалай? Біз содан блокпостына кедергі бола ма деп қорқамыз да. Содан кейін үйге мал керек союға, сол кезде алып келгенде өткенде бір блокпостын өткізбей әбден қиналдық. Бір қой салып алып едік машинаға, сол үшін көп тұрып қалды ғана блокпостта. Мінекей сондай жағдайлар болды. Енді көлікте қанша адам жүру керек? Жұмысшылар апарғанда не істеуіміз керек біз? Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Иә, жаңа 3 адам деген шектеу сақтала ма деген мәселе ғой. 3 адам деген шектеу әлі де сақталады. Әгі жұмысқа кісі апаратын болсаңыз, мүмкіндігінше салон үлкен машинамен апару керек, немесе микроавтобус деген секілді 40%-дан көп болмау керек толтырылымы. Жәнегі шаруалыққа, жәнегі көктемді егіс жұмыстарына бәріне ешқандай кедергі жоқ. Және мал әкеп жатсаңыз да оған ешқандай кедергі болмайды. Ал жаңа блокпостар әлі де тұра береді? Блокпостар, санитарный посттарда, блокпостарда әлі де тұратын болады. Ал жаңағы сіз айтқан мынау жеңілдету шаралары бүкіл Алматы облысының көлеміндегі елді мекендерге қатысты ғой? Жәнегі жеңілдету, босаңсыту шаралары бүкіл Алматы облысы мекендеріне, нысандарына қатысты. Бірақ та егер жәнегі елді мекенде не болса нысандарда мына коронавирус инфекциясы тіркелуіне байланысты карантин жарияланған болса, ол мекендерге ол қатысы жоқ. Жәнегі айтқан және Кеген ауданы бар және. Иә, нақты осы жерде айта кетсеңіз, Шелек бар, тағы да қандай Кеген бар, қандай Шелек ауданы міне 2-3 күнде бітеді карантині. Ол жерде де біз үлкен жұмыс жасадық. Жәнегі ауыл бойынша 3 ошақ, 3 көшеде ошақ тіркелді. Әр бір ошақтың қарым қатынаста болған кісілерін бір әр біріне 20 шақты кісіні уақытында тексеріп, біреуін жәнегі инфекцияға, біреуін провизорлық, біреуін үй карантинінде қалдырып, сөйтіп емделіп олар емдеуде жатыр. Енді одан кейін тіркелмесе 2-3 күнде Шелектен карантин алынады. Жәнегі Кеген ауданы бойынша. Сәлеметсіз бе? Хабарласып тұр едім. Есімім Жанар. Мен сізден сұрайын деп едім. Маған екі немеремнің аяқ киімдері қыстан шығып кеткен. Сондықтан обувной магазиндері, нәлтайырлар қай кезде ашылады? Тез арада ашыла ма? Соны айтасыздар ма? Жақсы, көп рахмет. Жәнегі аяқ киім, сыртқы киім, басқа да дүкендер ашылуына мүмкіндік бар. Осы бүгінгі күннен бастап.
мына жерде WhatsApp желісінен сұрақ келді, осыған ұқсас, бірақ жиһаз жасау цехтарын жұмыс істетуге бола ма дейді. Ол сұрақ әлі көтерілген жоқ, келесі этапта көтерілетін болады. Енді мына жерге жаңағы халыққа қызмет көрсету орталығына қатысты айтылды, әлі іске қосылмайды ғой халыққа қызмет көрсету орталықтары. Халыққа қызмет көрсету орталықтары әлі жұмыс істеуіне рұқсат жоқ, өйткені көп жағдай болды. Ана біз өткен рұқсат берген кезде карантиндік режимді сақтай алмады, және далада кезекте тұрғанда бір-бірімен жақын қарым-қатынаста болып, арасында 2 метрлік арақашықтық сақталмады, және әр түрлі режимдер болмады, маска болмады, ана болмады, сондықтан біз оған тыйым салдық. Соны міне осы жолда оны қоспадық, енді келесі жолы қарастырамыз. Әлі де арақашықтықпен жұмыс істеуге болады. Тағы да көрерменіміз байланысқа шығып жатыр. Қосайық. Сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіз. Сұрайын деген балабақша жұмысын қай уақытта бастайды екен? Жақсы, рахмет. Қандай күн? Балабақша. Балабақшаға әлі істеуге рұқсат жоқ. Жаңағы арақашықтықта жұмыс істеулеріне болады. Әлі оған біз дайын емеспіз. Әлі эпидемиологиялық жағдай оған рұқсат бермейді. Яғни жалпы балабақшадан кейінгі білім беру ордаларының ешқайсысы қазір жұмыс бастамайды. Білім беру, балабақша ешқайсысында жұмыс істеуге әлі рұқсат жоқ. Мына жерде енді жаңағы жеке куәлігімді жоғалтып алыптым дейді, жоғалтып алдым, соны істей ме дейді. Енді қазір онлайн түрде де оған өтініш беруге болады ғой, деймін, қателеспесем. Арақашықтықпен істеуге болады. Тағы бір сұрақ бар екен, көрерменімізді қоссақ байланысқа. Алло. Иә, сәлеметсіз бе? Сұрағыңызды қойыңыз. Сәлеметсіз бе? Мен мына село тамағында тұрамын, Алматыда жұмыс істеймін. Қазір мына Алтын Ордан жабылып қалған пост и Каскелең де жабылған. Олар қашан посттар ашылып, қашан біз жұмысқа барамыз, соны білейін дедім. Түсінікті. Енді бұл посты қойылған мақсаты қандай? Сол ана Алматыда ошақтар болды, сол ошақтан біздің облысқа жәнегі аурулар келмесін деген мақсатпен қойылған болатын. Ол өзінің уақытылы істелген шара, өзінің мақсатын орындады. Соның арқасында бізде анау өзіңіз тура сол Асыларман деген тұрғын үй кооперативі болды. Соның жанында жәнегі базардың жанында жәнегі Алтын Ордан. Соны бүкіл периметрмен біз карантинге жаптық 14 күнге. О жерде де жаңа үлкен жұмыстар жасалды. Соның арқасында біз әгі аурудың өршіп кетпеуін тыйдық. Енді сол мына блокпосттар мына әлі де тұрады. Әбден мына эпидемиологиялық жағдай тұрақтыланған дейін ол блокпосттар, санитарлық посттар тұратын болады. Түсінікті. Енді сол аймақтар бойынша тағы да сұрақ. Бесағаш ауылы қашан ашылады дейді? Талғар ауданы. Иә. Енді карантин біткен уақытында ол жуықта бітеді, сол кезде уже ашылатын болады. Ол ана соңғы карантин соңғы тіркелген жағдайдан кейін 14 күннен кейін ашыла бастайды. Одан кейін қайталанбаса ауру ашыла бастайды. Жаңағы 500 шаршы метрден аспау керек дедіңіз ғой. Ол базарға қатысты ма, жоқ әлде тек қана сауда орындарына қатысты ма? Жоқ, мына сауда орындары жәнегі киім, аяқ киім сататын, басқа да тұрмыстық керектік заттар сататын дүкендер көлемі 500 квадрат метрден төмен болу. Одан үлкен болса оларға үлкен ашуға рұқсат жоқ. Ал бұл базарға қатысы жоқ, кәдімгі ашық базарларға? Жоқ, базарға қатысы жоқ. Базарлар әлі істемейді. Тек қана жаңағы осы айтылған көлемнен аспайтын сауда орындары жұмысын бастай береді, ертеңнен бастап. Осыған жұмыс бастайдығына байланысты біз оларды тасуға да рұқсат бердік. Бұрын басқа тек қана ана бірінші керекті заттарды тасуға рұқсат берсек, қазір оларға да рұқсат берді. Яғни жаңағы посттардан алып өтуге болады. Иә, аяқ киім болсын, басқа товарларды алып жүруге болады. Енді Қайрат мырза, жалпы әлі осы мамырдың аяғына дейін 5000-ға дейін жетеді деп те айтылып жатыр ғой. Ерте жеңілдетіп жатқан жоқпыз ба? Жаңа министрдің өзі айтып жатыр, асықпауымыз керек деп. Қалай ойлайсыз, бұл жеңілдеткеннен кейін ауру керісінше өршіп кетпей ме, сіздің өз маман ретінде пікіріңіз? Енді елімізге, халқымызға рахмет. Мына карантиндік шектеуді міне уже 2 айдай сақтады. Енді соның ішінде
hukuk buzgandar da var. Olar boyunca misal için ayıp pul salındı. Misal için bu yıl bizim sanibit kizmetkerleri 174 katlaması alıp sonun 6200'ge ayıp pul saldı. Kança 30 şaktı jenegi pürdü bürjeyini eskerti verildi degen sekildi. Al endi köbüne kalıp dürüst kalıptastı. Özlerini özleri saktadı, özlerin cesabıklarına cevaptı, öz semiyasına cevaptı. Yani buna oruz ay kezinde de şıkanda iftar jasap, birbirine şakırıp, ağız aşırıra onday köp hukuk bozuluşlar yok. Yende, yani tek kayıtkan yok, bu virüs yende buna mausumduk infeksiyaya aylanıp barjatır. Sonunda biz birtindep kalıptı ömürge, jaylı ömürge kelimiz gerek. Айтпысы өмір бойы карантинде отыра алмаймыз ғой. Сүйтіп-сүйтіп міне үйрендік карантин сақтауға. Бұрын біз жүгіріп кеп қолымызды алып, бір-бірімізден құшақтап амандасатын болсақ, қазір қол алуды ұмыттық. Мысалы үшін кеудеге қол салып амандасатын болдық. Жақын бір-бірімізге келмейміз. Оған ешкім ренжімейді. Иә, оған ешкім ренжімейді. Соған біз үйрендік. Енді ол оны біз мойындап, жәнегі осы ары қарай жүре беруіміз керек. Енді мынау Қытайда жаңағы екінші үшіншілік басталды деп жатыр. Мынау Европаның кейбір мемлекеттері анау шілдеге дейін созып жатыр. Иә, әрбір сарапшылардың өзінің болжамдары бар. Енді бір сарапшылардың болжамы мына жазға қарсы бәсеңсейді бұл инфекция, и күзде қайтадан көтерілуі мүмкін деген бар. Біз соған дайын болуымыз керек. Міне біз міне өткеніміз міне көрдік қалай болған. Енді жасыратын жоқ. Бұрын болмаған инфекция, бұрын ешқандай оқулықта да жоқ бұл, ешкім бізді оған үйреткен жоқ. Біз сол шет елдің тәжірибесінен қарап отырдық. Солар мысалы Қытайдың ғалымдары, Қытайдың дәрігерлерге солардан да үйреніп отырмыз. Содан үйреніп солай шешіп жатырмыз. Яғни бұл маусымдық болып қалуы да мүмкін дедіңіз ғой? Маусымдық болып қалуы әбден мүмкін. Түсінікті. Сол үшін жаңағы біз зертханалық қызметті көбейтіп жатырмыз және зертханаларды бірінен кейін бірі ашып жатырмыз. Біздің облыстың әкімінің Амандық Баталовтың тапсырмасымен біз тағы да екі зертхана аштық. Бұрын біз тәулігіне 600 ғана тексеру жасасақ, қазір 1000-нан аса жасаймыз күн. Сонда бізде бүкіл халықты жаңағы саудагерлер жасасақ, оның кейін бюджетін алған жасасақ, сөйтіп әгі бар жерлерде жүргізушілердің бәрін тексеріп, әгі ауру симптомдары бар жаңағы оларды сразу оқшаулана. Түсінікті. Тағы бір сұрақ бар екен, көрерменімізді байланысқа қоссақ. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіздер ме? Кербұлақ ауданы туралы нақты айтып берсеңіздер, қанша ауру шықты, қай жерден шықты, а то қарсы сөздер көп та. Жақсы, сұрағыңыз түсінікті. Енді Кербұлақ ауданы бойынша Сарыөзек ауылынан шықты. Содан кейін Сарыбұлақ деген кішкене ауылдан шықты мына жерде. Екеуіне де біз карантин қойдық. Енді уақытында сол бірінші күні әрбір қарым қатынаста болғандардың бәрін оқшауладық. Соның арқасында бүгінгі күнге жаңа міне бір жұмадай болды. Кербұлақтан жаңа тіркелген жоқ жаңа ауру. Енді бәрі таза болса жуықта бір екі үш күнде одан карантин снимать етіледі. Кісілер емделуде. Кейбіреулер оқшаулануда. Бәрі жақсы болса, Сарыөзек пен Сарыбұлақ бірнеше күнде ашылуы керек дейсіз ғой. Енді жаңа өзіңіз айтқандай бірқатар нысандар іске қосылады. Ол жердегі сақтық шараларын кім тексереді? Күнделікті тексеріле ме ол? Иә. Енді қазір біз жергілікті әкімдерге және жергілікті және кәсіпкерлік бөлімінің басшыларына осы алдын ала алгоритм жібергенбіз. Сол бойынша олар мына нысандарды дайындады. Бірінші этапқа қайсы қосылады, екінші этапқа қайсы қосылады, үшінші этапқа қайсы қосылады, соларды олардың дайындықтары бар. Сондықтан осы жолы біз ешқандай оларды тексермей-ақ, егер дайын болса әкімдер, әгі жұмысқа кірісе берулеріне болады. Бірақ бүкіл санитарлық эпидемиологиялық талаптарды, санитарлық карантиндық талаптарды, санитарлық дезинфекциялық талаптарды орындау керек. Егер жәнегі орындалмай жағдай болған жағдайда жәнегі тексерушілер, жергілікті полиция тексеруі мүмкін, біздің санэпид қызмет тексеруі мүмкін, оларға қаттама толтырады да сотқа береді. Сотта айыппұл салады деген секілді бар. Енді жаңағы аудандар бойынша тағы да сұрақты түсіріп отырған. Маловодный ауылына өте аламыз ба дейді?
Ол жаңағы есіктің жанындағы мала болды деп ойлаймын. Иә, ешқандай оған кедергі жоқ, өте беруге болады. Жаңа енді кеген ауыл жайлы айттыңыз. Ол жақтағы карантиннің жағдайы қалай болады? Кеген ауылында әлі де карантин болады. 10 шақты күннен әлі 14 күнге дейін болады әлі. Енді жергілікті ауруханада болды. Енді басқа Жамбыл облысынан әкелген деп санап жатырмыз. Енді ол жәнегі ауылға да жәнегі ауруханаға да карантин салдық. Жәнегі ауруханаға жедел жағдайларын болатын болса, жанындағы ауылдық больницаға апарады. Ол жерге принимать етпейді. Жәнегі таза зона, кір зонаға екі жаққа бөлдік. Қызыл зона, жасыл зонаға. Сөйтіп қазір жұмыс жасап жатырмыз. Әгі қарым қатынастары болғандардың бәрін оқшауладық. Қазірде енді бір-бірімен қарым қатынаста болған адамдардан жәнегі шығып жатыр анықталып, оларды уақытында емделуге жіберіп жатырмыз. Қайрат мырза, енді сұрақтар көп болып жатқаннан кейін эфирдің уақытында сәл создық. Сол маңызды деген жаңағы түйткілі сұрақтарға жауап беріп кетсек, мына кісі жазып жатыр, әкемнің қайтқан күніне Үштөбе қаласына кіре алмай отырмыз дейді. Ол үшін арнайы қағаз керек пе? Қай мекеме береді дейді. Үштөбеде ондай шектеу бар ма еді? Үштөбеде ешқандай шектеу жоқ. Жәнегі өтуіңізге болады. Бірақ енді алдынан жарылқасын, мынандай жағдай болған жағдайда баруға болады. Бірақ жәнегі өткен қаулыда біз жазғамыз. Әгі жиналған жерде бір-бірімен арақашықтық жәнегідей болу керек 2 метр. Әгі мәшінмен жүргенде 10 кісіден артық жүруге болмайды. Әгі жиналған жаназа кезінде 20 кісіден артық болмау керек. Оның ішінде жәнегі жас балалар, үлкен қариялар, иммунитеттері нашар, хроникалық ауруы бар кісілердің мүмкіндігінше болмаған дұрыс. Енді өйткені білесіздер, біз әгі эпидемиологиялық зерттеу кезінде көбінесе осындай мен ана жерге жаназаға барып едім, мен ана жерге барып едім, содан айтылып жатыр сондай деген секілді. Сондай жерден жұқтырып алып жатыр. Сондықтан өзімізді де, өзіміздің денсаулығымызды, өзіміздің семьямызды сақтайық. Түсінікті. Бір сұрақты айта кетейін тағы да. Карантин кезінде мектептерде техперсонал жұмыс істей ме дейді? Карантин болғандықтан ол жерде мектепте әгі өзінің сол арақашықтықта онлайн режимде жұмыс істеп ұйымдастырып отырған кісілер ғана болуға тиіс. Енді ана техперсонал жұмыс істейтін болса, жәнегі олар да мүмкіндігінше жәнегі жұмысты қамтуға арналған кісілер болу керек тегі. Өйткені тазалық керек. Дезинфекция жасайды. Олар енді өздерінің еркісі, сол мектептің өзінің директорының шешімімен істеуіне болады. Бірақ жәнегі санитарлық режимдерін бәрін сақтау керек. Енді жалпы облыс бойынша осы вирусты жұқтырғандарға байланысты ақпарат айта кетсең, соңғы деректерге сәйкес 156 болды. Қазіргі жағдайлары қандай? Қаншасы жазылып шықты? Соңғы деректері бойынша 156 расталған жағдай болды. Соның 132-сі 90% белсенді түрде анықталды. Сол бұрын қарым қатынаста болған жәнегі профилактикалық тексеру кезінде анықталып жатыр. Жаңа айтып отырмыз ғой, біздің қазіргі мына инфекция біздің контрольде. Мысалы үшін ол сол қарым қатынаста болған кісілердің арасынан шығып жатыр. Ол ешқайда бармаған. Енді соның жергіліктісі 146-сы жергілікті, 10 шақтысы сырттан келген. Қазіргі уақытта 28 адам денсаулығын түзеп, тәуір болып больницадан ауруханадан шықты. Жақсы, бізге көрерменіміз бар екен, хабарласып жатқан. Байланысқа қоссақ. Алло. Саламатсыз ба? Тікелей эфирде сұрағыңызды қойыңыз. Сұрақ қойғанда жаңа ғана Кербұлақ ауданы Сарбұлақ ауылы деді ғой. Сарбұлақ ауылында мысалы айдалада да сол коронавирус жүре береді ме сонда? Мен түсінбедім. Ол жердегі нелерді халыққа қалай барады мысалы? Соны білейін деп едім. Түсінікті. Иә, Шалғайдағы ауыл қалай жұқтырып алды деген сұрақ қой. Иә. Енді бұл тек қана ауа тамшы арқылы емес, және қарым қатынаста болған кезде жұғады. Жәнегі Сарбұлақтағы ауырған кісі Сарыөзекте жұмыс жасайды, сол жерге барып келіп жұмыс жасап, жәнегі
бурунгу аурулары менен карым-катнашта болгондуктан сондай өзүнө жуктуруп алды. Ондай мүмкүн. Энди Сарбулактын өзүнүн абасы таза, эч кандай о жерде одан башка азыркы инфекция жок. Ага, осындай эл арасында жалпы осындай күмәнді сұрақтар қазір көбейіп кетті ғой. Бұл біреулер бұл вирус жоқ деп жатыр. Біреулер жаңағы мына пневмониямен ауыратын кісілерді жасқызып жатыр екен дегенде қауесеттер жүр. Тіпті мына 3,5 мыңнан асса дүниежүзілік жаңағы денсаулық сақтау ұйымы бізге қаржы береді екен деп адамдардың арасында түсініспеушілік пе сондай бір қаңқу әңгімелер көбейіп кетті. Иә, ақ қарасын айтсаңыз тікелей эфирде. Енді ол туралы айтсақ, енді текке бул вирус боюнча пандемия жарыяламайды ғой. Жаңгыз бир элде эмес, бир неше элде. О жерде неше түрлү калымдар бар, неше түрлү вирусологдор бар, неше түрлү жанагы саясаттанушулар бар. Ону жибермесет. Биринчиден. Экинчиден жанагы вирус бар, жанагы ава тамшы аркылуу, карым катынаш аркылуу жугады, кисиден кисиге жугады. Ону өздөрүңүз көрүп отурсуздар. Бир жанагы ар ауданда көрдүк го, шелекти. Бир семьянын түгөл аурат. Бирөө келди мисалы үчүн ана фарингит менен не болмаса жете респираторный инфекция менен. Ак текшерип келсе калганы да бар. Бир азден кийин чыга баштады. Осы башкы этапында биз аларды аныктап жатырбыз. Белсенди аныктап жатырбыз. Вот жанагы пневмонияга келетин болсок, энди бул вирустук инфекция жана жете респираторный инфекция тумоо секилди, бирок сол тумоодон караганда кичкене ауырлау өтөдү. Бунун вирустун өзү сондай коркунучтуу эмес, жана тумоо секилди жете респираторный инфекция секилди, бирок бунун аскынуу көп, жана пневмонияга кетет. Бир күндө, эки күндө сондай ауыр пневмонияга, сондуктан ага ИВЛ аппарат керек, ИВЛ аппарат керек деп жатканыбыз сол. Сонун убактында биз жанагы куткарып калуу үчүн соган биз дайындык бар. Энди жанагы сондай жуктургуч касиети, контагиозность дейт, жанагы кызылша, башка инфекцияларга караганда 5-6 эсе көп сондай. Бирок энди бир неси бул ауыр, аларга караганда ауыр вирус. Энди сол үчүн ага дезинфекция жаса деп жатканыбыз сол. Ага эсиктин туткасын устама деп жатканыбыз сол дейсиз ғой. Деп столдорду, орундуктарды, мисалы үчүн перила бәрін соларды дезобработка жаса деп жатканыбыз сол. Ал жаңагы каржыландыруу боюнча Кайрат мырза эмне айтасыз? Жалпы дүйнөлүк денсаулык сактоо уюму мындай жагдайда көмөктөшө ме элдерге? Энди өздөрүңүз теледидан көрүп жатсыздар ғой. Энди бай мемлекеттерде бир-бирине көмөктөшүп жатыр. Даже ана жолу бир эстидим. Африкалык бир мемлекет Англияга көмөктөшүп жатыр, Улуу Британияга. Энди ал өзү гуманитарлык көмөк өздөрү билет энди. Кимдин канча? Ягъни накты осындай санынан аскандан кийин барып, көмөк берет деген жок. Ондай бир талап да жок, ондай бир жок ондай нерсе. Жакшы, Кайрат мырза, энди тикелей эфирде жаңагындай күмәнді сұрақтар болмау үшін көрермендерімізге халыққа бір ақыл кеңесіңізді қысқаша айтып берсеңіз, сонымен хабарымызды түйіндесек. Енді мына коронавирусты өзіміз көрдік. Міне былтыр декабрь айынан бері мына Қытай границамызды жақсы тәртіпке келтірдік. Одан кейін мына жерде міне шектеулер қойып жатырмыз, карантин қойып жатырмыз. Біз уже ара қашықтық сақтау үйрендік, маска киіп үйрендік. Масканы мысалы үшін осындай бір реттік масканы 2-3 сааттан кийин ауыстырып отуруу керек. Бул ылгал болуп калмоо керек. Ылгал болсо ал өзүнүн бурунку максатын жояды. Сондуктан колдон тигип бир нече ирет жууп колдонууга тоже болот дакеден тигилген нелер. Онун кийин үйдөрүңүздү күнүнө 2-3 ирет желдетип туруу керек. Сонун кийин жанагы эгер үйдөгү карантинде болгон киши болсо ону бөлөк бөлмөсү болуу керек. Ол жанагы өзүнө дезинфекциялык чаралар жасалуу керек. Үйүндө күнүнө 2-3 ирет жанагы дезинфекциялык куралдар менен дезинфекция жасалуу керек. Одан башка мүмкүндүгүнчө али да мына адам көп бар жерлерге бармаган дурус. Ара качыктык сактаңыз мүмкүндүгүнчө. Сондуктан обязательно маска кийүү керек. Эгер ара качыктык сактоого мүмкүндүк болмосо ага жерден чыгып кетүүгө тырышыңыз. Мисалы үчүн сондай жерде 15 мүнөттөн көп болуп калсаңыз ал жугуу мүмкүндүгү көп болот. Энди ал ар бир адамдын агзасына, ар бир адамдын
иммунитетіне байланысты. Жалпы мына карантин жеңілдетілді деген бұл қауіп жоқ дегенді білдірмейді дейсіз ғой, иә? Иә, дұрыс айтасыз. Қайрат мырза, бүгін студиямызға уақыт бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Рахмет өзіңізге. Қадірлі көрермен, облысымыздың бас санитарының айтқан ақыл-кеңесін қаперде ұстайық. Амандық саулықта жүздескенше.